ақтөбеде жаттықтырушыны өлтірді деген айып тағылған күдікті ұсталды ол өз қылмысын мойындап адамды мерт қылған қаруы жасырған жерді де көрсеткен айта кетейлік атақты каратэші тұрмыстық жанжал барысында қаза болған еді оның жасы небәрі 18-де өткен сенбіде ақтөбе тұрғындары 18 жасар азия чемпионын соңғы шапарға шығарып салды оның осы аптада алматы қаласындағы жарысқа баруы жоспарланған болатын алайда төртінші ақпан күні спортшы адам қолынан қаза тапты атақты дәулет хайроллаға келіспеушіліктен ұласқан қақтығыс барысында оқ тиген ол қансыраған күйінде орталық стадион маңынан табылды қазір негізгі күдіктінің қолға түскені хабарланып отыр болашағына зор үміт күттірген дәулет хайролла ел кубогының үш мәрте жеңімпазы болған полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай жедел іздестіру шарасы барысында күдікті анықталып ұсталды ол кісі өлтіргенін толық мойындап қылмыс құралын жасырған жерді де көрсетті кісі өлтіру фактісі бойынша қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің тоқсан тоғызыншы бабымен сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр күдікті ақтөбе қаласындағы уақытша ұстау изоляторына қамалды айта кетейік көз жұмған дәулет хайролла ақтөбе қаласының тұрғыны ол мектеп бітірген соң спорт саласын таңдап жоғары оқу орнына түскен кішкентай кезінен спортты серік еткен бозбала облыстық құрама сапында өнер көрсетеді достойного спортсмена который уже добился в свой... ол кішкентай балаларды жаттықтырды шын мәнінде бұл біз үшін үлкен қайғы өйткені жас кезінен айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізген лайықты спортшы азия кубогының жеңімпазы қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері жас әрі болашағынан зор үміт күттірер спортшыны жоғалту жанымызға қатты батты дәулет Кио кушинкай каратеден спорт шеберіне үміткер азия кубогының және қазақстан кубогының үш түркін иегері болған қоңыр белбеулі шебер бапкерлік қызметпен де айналысқан айдос ашкенов жомарт құдайбергенов рустам жұмашев тдк қырық екі ақтөбеден